Менің атым Рустам, мамандығым өндіріс шебері. Қазіргі таңда Металлформер зауытында алюминий профильдерін кесу бөлімінде жұмыс істеймін. Бұл салаға қызығушылығым ерте басталды. Темірмен, металлмен жұмыс істеген ұнайтын өзіме. Ізденіп жүріп, осы зауытта жұмысқа орналастым. Қазір өз ісімді шын мәнінде жақсы көріп істеймін. Жалақымыз тұрақты әрі көңілден шығады. Нарықпен салыстырғанда жақсы төленеді. Ең бастысы, әділ бағаланады. Жақсы жұмыс істесең, соған сай еңбекақы да аласың. Осындай заманауи зауыттар елімізде ашылып жатқанына шын жүректен қуаныштымын. Бұрынғыдай ауыр жұмыс емес, қазір технология дамыған, құрал жабдықтар жаңарған. Компьютер арқылы кесу процесін басқарып, дәлдікті қамтамасыз етеміз. Яғни күш емес, білім мен бақылау қажет. Бұл қазіргі өндірістің бет бейнесі. Зауыттың салынуына қаржы құйып, қолдау көрсеткен Самұрық Қазына Констракшн компаниясына, сондай ақ осы жобаны жүзеге асырған құрылтайшы басшылыққа шын алғысымды айтамын. Халыққа жұмыс беріп, отандық өндірісті жаңа дамытып жатқандар үшін рахмет. Жұмысымыз тұрақты жүріп жатыр. Осындай ірі зауытта жұмыс істеп жатқаныма мақтанамын. Бұл мен үшін жай жұмыс емес, болашағымның кепілі.